Selamun aleyküm saygılı cemaat. Cuma günü kendi geldi bizge kayıttı. Cuma günü sizni can yürekten hayırlayın ve bugünkü cuma hutbemizni başlayımız. İnsan öyle Allah Teala'dan yaratıldı ki her vakit sevi bir şeyini körgende, bir şeyini muhimligini anlaganda o şeyge hazırlanmağa. Şimdi bilemiz kış yakınlaşa. Hepimiz не япмага башлаймыз, ога азырланмага башлаймыз. Башлаймыз кыш урбаларын сатып алмага, кім койде іште яшай одын, комыр, кім эвлерде яшай картоп соған кетірмеге башлай, іште азырлик япамыз кышка. 1 сентябрь окуу йылы башлаганда, инде август айындан башлаймыз ога азырланмага, балачыкларымызга чанталар, китаплар, дефтерлер, калемлер алмага, мектеп формасын алмага ве илахире. Білеміз, елға біле чыққанда, ішке біле чыққанда азырланамыз. Ашымызын алайық, суымызын алайық, егер де ұзақ ел олса, кереклік шейлерін алмаға. Әр вақыт инсан азырлана бір шеге, әр вақыт. Амма нені ұнытамыз ки біз әпіміз сайғылы достлар, ұнытамыз ки оны біз бұ фани дүнияда мұсафер олғанымызны. Біз бұ дүнияда әр вақыт яшай жағымыз еқтір. Бір күн келді ке, біз Алланы емірі еле бұ дүнияға келдік, бір кімсе бізден сорамады. Әй, Сетмер, әй, Амет, әй, Мемет, сен доғмаға істейсің мін? Еқ, бір кімсе бізден сорамады, Аллахны емірінен керекли күнді, керекли сатынде біз доғдық. Ве бір кімсе міз шүппе әтмейік ке, бір күн келіжек бұ дүнияны да қалдыра жамыз. Ве бұ дүнияны ташлағандан сон, біз нені көре жеміз, қайда кеті жеміз. Ве асылда келіжек дүнияға біз азырлықлар япамыз мұ яды ең? Амма Аллах Тааля өз мұбарек мұқаддес китабында бізге бөлі айта. Аузу биллахи мина шайтанир раджим, бисмиллахи рахманир рахим. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الله تعالى айта эй иман еткендер Аллахтан қорқыңыз дей. ولتنظر نفس ما قدمت لغد ار جان ار نفس каждая душа ярынға азырлағанынын бақсын. Демек Аллах تعالى бізге теклиф етті ярынки күнін түшінмеге. Ве теклиф ете тек тушынып отырмағымақ, аксине о күнге азырланмаға бізні дәвет ете. Ваттакуллах, инналлаха хабирум бима таамалун. Ве Аллах кені дәйті, Аллахтан қорқыңыз, чүнкі Аллах сіз япқаныңыздан хабердардыр, сіз япқаныңызны хабердардыр. То есть Аллах ведает о том, что вы совершаете. Демек бақыңыз, Аллах Тааля бізні өз мұқаддес китабында емір әте ярынки күнге азырланмаға. Ве ярынки күніміз айтқанда Аллах мұнда неге бізні диққатымызны желп етмеге істей? Диққатымызны көстере өлім олажағыны. Ве бұ күнден бір инсан қачып оламаз. Бағыңыз, насыл бұйық инсанлар бұ дүнияда бар еді, фираунлар бар еді. Тиранлар бар еді, бүтін дүнияда қолында тұта еділер. Чингисхан олсын, Сталин олсын, Гитлер олсын, кім олсын. Эпісі қайда шынды? Топырақ ішінде. Эпісіні кележегіне олды, құртлар ашап бітірілер беденлеріні. Ве өлім ақиқат олғанын епіміз білеміз ке. Ве өлім ақында бір бөле тәжіплі менім жеривайет бар, мен де сізнен онен пайлашмаға естередім. Яшай екен бір инсан. Бұ инсанны падиша өзіне чағыра. Келді инсанлар айтыла, сен падиша чағыра. Әбетті бұ әди инсан не қорқа. Дұр мұ? Бақыңыз, мисал орық, ярын сізіні Зеленский айта. Кел маға, яды, яқшы. Шынды белкеді Зеленский дауе, Путинді Русия далса. Келі инсан айта, сен Путин чағыр. Инсан не апай, титрежек. Бұ әң бұйық падиша оға чағыралар инсанны. Енді инсан қорқа башлай таныш білішке бармаға. Үш досты бар екен. Бірдан несіне келді айта, менен барарсын, мені падишақ чағырды.
Ой, это яхши барарам, тек он кулесни ана барам, до замка. Одан узах барма мозын кетерсин, яхши де екінші досына бара. Екінші доста айта, яхши тамам барарам, ама тек падишан капсыне кадар ксенен кирерим, анда озын кирерсин, дальше не пойду. Ой, это яхши, энде сонки досты калды, учинчи. Оға кетті. Айта, бөле-бөле, іште, мені падиша өзіне чағырды, қорқам, меннен барарсың мы? О, доста, айта, эбет, барарым, тамам, кетерік. Ве, бұ үч дост кімке? Бұ риваетте. Бірінші дост, бұ инсанның достлары, танышлары, білші, сойлары. Ве, инсан, бұ риваетіні омырымызге чеверсек, падиша хо олюм. Ве, Аллах өзіне чағара инсан өлгенде. Бірінші дос, бұл риуаятте аңлатыла, бұл біздің таныш біліс достларымыз. Кім сенен бүтін өмір кешірді, кім сен ең чоқ севесің. Олар не ережек сенен баражақ, сенің мезарыңа. Анда бір кім секірмес. Екінші дос, бұл риуаятке көре, кім қапына же барды, бұл мал мүлк. Бақыңыз, фираонлар біле анау пирамидаларын япып, мал мүлкін ішіне ташиедилер. Базы халықларда көреміз, өлген адамларын чұқырына чоқ шит апалар. Не үшін? Бұл мал. Мал да тек мезарына же, қабірне же бара біле. Ве үшінші бұл риуаетте кім дост, үшінші дост. Кім изин берді, кім разылық берді падишаха же оның бармаға, әлбетте ки бұл біздің япқан әмірлеріміздір. Тек япқан ішіміз бұл дүниеде бізден Аллаха же бара білер. Не мал, не мүлік, не машиналар, не долларлар, не достлар. Ең сенімді достың болса, ер ағырлығың бұл хаятта сеннен бөліскен достың біле, мезарыңдан у тарафқа кетмес. Оның үшін эпосы бұл мисалдер не үшін кетіріле? Аңнатмақ үшін бұл дүниеде шапқалағанда, бұл дүниеде өзімізді жоқ етіп оның фани бөле бір мал мүлкінің артынан шапқанда ақылымызда қалдырмақ керек, тұтмақ керек ки эпосы қалажақ. Бір мерседес, бір особняклар, анау балабану евлер өзінен бізнен анда о дүнияға кетмейжекләр. Ең сенімді достарымыз, ең яқын соп акрабаларымыз тек мезарымызға же барача. Ве Аллахны айтқан сөзлерін кенеде текрарлайын. Уәл танзур нафсу ма қаддамат лиғат. Аллах кенеде бізге диққат етті, желп етті, әр бір нефіс, әр бір инсан ярынға азырлағанына түшінсін. Оның үшін бұл аятны, бұл риваятын бір ерге қойсақ, нені демек біз азырламақ керекміз? Гүзел әмірлерімізні. Тек біздің япқан ішлеріміз бізнен Раббымыздың өзеріне барачақ. Эпсі қалачақ бұл дүниеде. Егер де біз башта кетірген хутбемні башында кетірген мисалдер мектепке азырлансақ, қышқа азырлансақ, ішке біле елжылыққа шыққанда біз азырлансақ, кележек дүниямызны түшінмейік ма? Кележек дүниямызға азырланмайық мы? Не япайық бұл уақытта? Ве анда баражақта бізні не беклей? Өлім олғандан соң бізні анда не беклей? Анда білеміз ки, бір жол дженнет, екінші жол дженнем. Үшінші жол бар мы? Йоқ. Тек екі жол. Раббымыз Құран керімде бұл уақытта чоқ бізге аятлер бұйырды. Олардың сарасында Раббымыз бізге бөле айта. Астағизу билля. Күллі нафсим заиқатул маут. Насыл дүлбер Раббымыз айта. Әр бір жан, әр бір нефіс өлім незетіні ашайжақ, дамын алажақ. Демек, әр инсан бір күн өлежек. Ва иннама туваффауна уджуракум яумал қияма. Ве инсан өз уджретіні, свою награду, тек о күні ақиқатен алажақ. فَمَنْ زُحْزِهَا عَنِ النَّارِ وَأَدْخِلِ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز. Ве о күні кім өзіні дженнем атешінден құртарып дженнетке кірсе, олар ки кім
казандылар бу дуньянын эршиги. То есть те, кто приобрели все наилучшее. وَمَا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورُ Бу дунья есе тек бір вақтын же берген бір мата'у л-гурур бір вақтын же берген бір шейдер біз үшін, инсанлар үшін. Бақымыз, бұ бір айетте Аллах Тааля бізге неғадар шейлер өгірете. Біріншіден, әр инсан өлім незетін алажақ, веттек о күні о өзін әсабын алажақ, яда гүзелік қазанды, яда ярамайлық, ве о күні дженнем атешінден құртарып, дженнетке кірежек, о ғалебе қазанған инсандыр, ве бұ дүния есе тек бізге вақытын же берген бір, берілген бір ердір. Девам етеміз. Оның үшін дамында олғанда, бұ хаятта яшағанда, да бізні табутқа қоймағанда невел. Нені түшінмек керекміз? Насыл біз яшаймыз? Неге бұ дүнияға диққат етеміз? Күнде 24 саат ішінде не қадар даққа мы, саат мы обыр дүниямызны түшінеміз? Ве не қадар саат біз бұ дүнияны артындан чапқалаймыз? Бұны не үшін мен айтам? Чүнкі дүлкеде әлбетті ке мен шында айтқанымы әркес біледір, әркес чоқ керештікендір, ама пеғамберіміз айтқаны кебей музакереет, текрарла, чүнкі текрарлав иман еткенлерге ярдым ететір. Напоминай, ведь напоминание помогает верующим. Оның үшін бұ дүнияда әлбетті ке біз әм бұ дүнияның ішлерін бақмақ керекміз, ама ахиретімізін де ұнытмақ керекмейміз. Ве ярынға, азырланмаға әр вақыт керекміз, ве бұны башларымызда тұтмақ керекміз. Ве бұ ақта имам Газали, бұйық бір ислам әлемі, пек мойым, пек дүлбер бір сөзлер айтты. Бұ дүнияның севгісі, любов к этому миру, ве Аллахның севгісі, бұ күнеш кебі, ве көлетке кебі, көлетке это тень. Аллахны севгі бұ күнешдір, бұ дүнияны севгісі бұ көлеткедір, тен человека. Егер инсан өзіні Аллахмен бағласа, егер де инсан бұ дүнияға бақса, ве оның артындан чапса, көлеткі артысыдан чапса, сен айта бір вақыт көлеткені тұтып оламасың. Ты сколько б не повернулся к своей тени и не шел бы за ней, ты никогда за ней не угонишься. Ама егер де сен Аллахны севгісін, Аллахны севсен, ве оны йолына тұрсан, демек күнешк тарафқа кетсен, ты повернешься и пойдешь к солнцу. Сенің күлеткен, әр вақыт сенің артындан келеджек. Демек, Аллаха севгін, ве оны йолында чалышуын, о йолға чыққанда, әр дайым сенің дүниян, бұ дүниян, сенің артындан келеджек. Аллах сені бір вақыт ташламаз. Бөле мерақлы бар сөзлер имам Әл-Газали айтан. Ве іш адамларын арасында, асылда бұтын шындық заманда, инсанлар бөле сөзіні чоқ қолланалар, инвестирование дейлер. Яды выгодный вклад, қырым татар жебу, ятырым дейлер. О ақында түшілер, түшінелер. Ятырым о недір, инвестирование недір. Шынды нен бір шеге капитал олсын, тақат қойбет олсын қоясын келеджекте, осаға яны кәр кеттірі, прибіль. Бұ ақта ер вақыт әркес түшіне. Енді мұсылман оларақ бізді өз ятырымызны, өз инвестирование келеджек дүнияға ер вақыт оны түшінмек керекміз. Не бүгін япайықта, о бізге келеджек дүнияда кәр кетірсін, прибіл олсын. Ве бұ ақта әлбетті ке түшінмек керек ме? О дүнияға тек паранын қазанмаға, тек садақалар беріп, йоқ. Мен айтқанда, ядырым япқанда делать вклад в следующую жизнь, бұ демек Аллахны, Раббымызның қануларын яшамаға. Оны айтқан шейлеріні япмаға, ве оны ясақ еткен шейлерден ұзақ тұтмаға өзімізні. Ве бөлеліктен біз иншаллах ярыны
біздің ярынымызны түшіне жеміз. Ве құтбемін соңында да Кеннеди бұл аятынен қайтарып айтып бітірмек істейм. Уәлтанзур нафсумма қаддамат лиға. Әр инсан түшін кісін ки ярынға нені азырлады. Ве бұл суалінен, бұл аятынен әр дайым яшайық. Әр күн түшінейік нені мен ярынға азырладым. Не бүгін ақшам ятқанда башымызда ән кечірейік, нені бүгін яптым. Тек бұ дүнияға чапқалады мы, ани бір дақа, беш дақа, беш капық мы келеджек дүнияға ятырым яптым. Аллах таля бізні әрдайым әм бұ дүнияға да чалашқан, әм ахиретке де чалашқан инсанлардан елесін. Оны разылығыны қыдырмаға ве Дженнет бақчаларына иншалла келеджекте кірмеге бізге епімізге ярдым жолысын. Ве о күні пешман олғанлардан олмайық. Не үчін де мен вақтым олғанда, саатым олғанда, бұ дүнияда олғанда чүшін медім келеджегімі дегенлерден. Ве о күні көзлерімізден көзяшларымыз ақмасын. Аксине көзлерімізде, юзлерімізде күлімч олсын, тебесімлер олсын. Аллах таля Озын доғыр сыратыл мұстақим елінден бізні епімізні айырмасын. Альхамдулиллахи раббіл аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммади ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Ва ақиму ссаля.